армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметті, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шет аудан Ақой ауылын ұстаздары жаппай мектеп директорына қарсы шығып жатыр. Даудың ұшыққаны сонша, оқушылардың жартысы жаңа оқу жылында сабаққа барудан бас тартып жатыр. Қарағандыда тұрмыстық қиындық көрген жандарға көмек көрсететін 8 дағдарыс орталығы бар. Ал ішкі істер органдарына жылына 3000-нан астам зорлық-зомбылық көрген жандар шағымданады екен. Астана өңірлік қолбасшылығының жауынгерлері оқу-жаттығу кезінде радикалды көзқарастағы азаматтардың кейпіне еніп, әскери бөлімге шабуыл жасады. Бұл шаралар әскери қызметкерлердің дайындықтарын пысықтап, біліктіліктерін арттыру мақсатында жүргізілді. Шет ауданын Ақой ауылын ұстаздары жаппай мектеп директорына қарсы шығып жатыр. Несие алғызып, ақша талап етеді деген білім ордасының басшысына мұғалімдерді қойып, енді ата-аналарды арыздана бастапты. Даудың ұшыққаны сонша, оқушылардың жартысы жаңа оқу жылында сабаққа барудан бас тартып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. Бұл мектепте мұндай айғай-шусыз бір күнде өтпейді. Жаңа директор келгелі бері екіге бөлініп алған ұжым бір-бірімен жаға жыртысуға дайын. Басшының қысымына да көндіккен ұстаздар енді шыдай алмаймыз дейді. Даурыққан жұрт директордың адамдарды дипломсыз жұмысқа алған аздай. Ұстаздарға несие алғызып, ақша бопсалайтынын айтады. Міне 60 мың деген әлі маған қолыма қайтарып берген емес. Міне одан бері 5-6 ай уақыт өтті. Наразы топ бұлық жайлы директордың шағын орталықтағы асханаға бөлінетін ақшаны қалтасына басқанда білдік дейді. Дегенмен жұмыстан қуыламыз ба деп басшының жаманын жасырып баққан. Бірақ ұстаздарға қосымша сағат жазып, жалақыларын өзі алып отырғаны мектеп қызметкерлерінің жүйкесін әбден тоздырып біткен. Директор, сені жұмысқа алу үшін маған 5 бақтегін ұлына 5 айлықты маған беріп отырасың деді. Мен оны алмаймын, ол кісі алып отырады. Ал ұжымның екінші жартысы мектеп басшысының жағында. Сүттен ақ, судан таза деп басшыларына шаң жуытпайды. Директордың өзі болса, сырқаттанып, ауруханаға түсіпті. Нақақтан жала жабылды деген басшы есесіне ұстаздарды соттаймын деп отыр. Бұл барлығы жалған мәліметтер. Тек бұл мәліметтер жаңа аясында шешілу керек. Міне бұл ауылдың тұрғындарына мектеп мұғалімдерінің тарапынан түсіп жатқан. Ал білім бөліміндегілер жағдайдың тұрақталатынына сендірді. Әзірге прокуратура өкілдерінің жауабын күтіп отырмыз дейді. Жаңа айтқанымдай, құқық қорғау органдарының қағаздарысыз енді біздің қолымызға нақты бұл кісінің қылмысы дәлелденген немесе бір ешқандай факті түсіп, бір бұйрық шығарып жұмыстан шығаруға ешқандай негіздеме қағаз түсіп тұрған жоқ. Тағайындалғанына 2 жыл ғана болған директордың үстінен 30 ұстаздың 20-сы және 27 ата-ана жаппай арызданған. Мектеп басшысын жұмыстан кетірмей қоймаймыз деген ұжым тексерістің жүргізілгенін айтады. Дегенмен заңсыз әрекеттер анықталмапты. Қалай болғанда да дау басылмаса жаңа оқу жылында 55 оқушы мектепке қайтып оралмаймыз деп бекініп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында жер кодексіне енгізілген жаңа өзгерістерге байланысты дөңгелек үстел өтті. Жиын барысында жер реформасы бойынша комиссияның жер заңнамасын жетілдіру жөніндегі дайындаған ұсыныстары реттеу мәселесі талқыланды. Оған құзыретті органдар, әділет департаменті, құқықтық статистика басқармасы, мемлекеттік кірістер мекемесінің өкілдері қатысты. Жиынға қатысушыларын айтуынша, жер кодексіне енгізілген өзгертулер сыбайлас жемқорлық көріністерін барынша азайтуға мүмкіндік береді. Бұл өте маңызды, себебі жер қатынастар саласы ең жемқор болып саналады. Жер қатынастар саласы ең парақорлық орта болып табылады. Мұндай шешім Нұр Отан партиясында жыл сайын өткізілетін сыбайлас жемқорлықты қабылдау индексі туралы есептің қорытындысында негізделіп жасалған. Мәлім болғанда жер қатынасы жемқорлық фактілері бойынша бестікке кіреді.
Кодекстің өзгеруі ауыл шаруашылығы жерлерін жалға беру тәртібіне де қатысты. Заң жобасымен ауыл шаруашылығы жерлерін конкурстық негізде беріледі. Барлық қатысушыларға байқау ашықтығын және тен қол жетімділігін қамтамасыз ету мақсатында хабарламаны бұқаралық ақпарат құралдары, әкімдіктердің және ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми интернет ресурстарына жариялау қарастырылған. Бұдан бөлек жеңімпазды анықтайтын комиссия құрамына қоғамдық кеңес өкілдері мен атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы кіреді. Не более 50% будет занимать общественное объединение. То есть, комиссия құрамына қоғамдық кеңестер мен ұйымдардың өкілдері қатысады. Олар комиссия мүшелерінің жалпы санының 50%-дан астамын құрайды. Сондай-ақ дөңгелек үстел отырысында жердің пайдаланылуы мен қорғалуын мемлекеттік бақылауда туындайтын сұрақтар мен олардың шешу жолдары іске асыру механизмі түсіндірілді. Ажарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаражал қаласында 2,5 мыңдай адам тұрады. Ондағы ең басты мәселелер ауызсу, жол түйткілдері шешіліп, бос тұрған баспаналарды қалыпқа келтіру немесе орнан сүріп тастау үшін құжаттар рәсімделуде. Оған қоса ауыл шаруашылық, шағын және орта бизнес біртіндеп дамып келеді. Шаһардың бүгінгі тұрмысы жайында өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте Қаражал қаласының әкімі баяндап берді. Қаражал қаласында ауыл шаруашылығы өнімдері 3 миллиардтан артық теңгені құрайды. Онда шағын және орта бизнес өкілдерінің саны 1300-ден асқан. Сондай-ақ бүгінде қала ішіндегі бос тұрған үйлердің құжаттары рәсімделуде. Олардың жарамдысын комиссия қарап, жарамсызы сүріліп тасталады. Бұл мәселелерге Қаражал қаласының әкімі Темірбек Тосаев жауап берді. Сейчас мы предусматриваем денежные средства на разработку проектно-сметной документации. Қазір бос тұрған үйлерді ретке келтіруге құжаттарды рәсімдеп, оған жұмсалатын қаржыны есептеудеміз. Келесі жылдан бастап бос ғимараттардың жартысы жарамсыз болғандықтан ол үйлерді күреп тастаймыз. Ал жөндеуге келетін үйлерді қалдырып, оларды қайта қалпына келтіруіміз керек. Көпшіліктің көкейінде көптен жүрген Қаражал Атасу тас жолына жөндеу жұмыстары басталып, 2019 жылға дейін жүргізілмек. Жобаны іске асыру үшін 770 миллион теңгедей қаржы қарастырылған. Ал өткен жылдың күзінен бастап тұрғындар ауыз суды күндіз-түні пайдаланады. Қазіргі таңда екінші құбыр тартылуда. Ол құбыр мен қалаға 1500 текше метр су тартылып, тіршілік көзі қалаға толық жеткізілмек. По одной нитке, которая была вот одна водопроводная нить. Скважинадан бір бағытқа су құбырын тарттық. Қазір қала халқы күндіз-түні ауыз суды қолданып отыр. Енді екінші құбыр тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол шара бір айдың ішінде аяқталады деп жоспарлануда. Бүгінде қаланың өндірісіне инвестиция көлемі көбейді. Әлеуметтік саланы дамыту үшін 140 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Сонымен қатар Жайрем тау-кен байыту комбинатына жергілікті халықты жұмысқа алу шаралары атқарылуда. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шілден алғашқы жексенбісі ұлттық домбыра күні болып бекітілді. Жарлыққа Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев қол қойған. Елбасы қоғамды ұлттық мәдениет пен бірегейлікті сақтау мен қайта жаңғырту идеясын төңірегінде одан әрі топтастыру мақсатында ұлттық домбыра күнін атап өту үшін қаулы жариялады. Ақын Қадыр Мырзалиннің нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп әспеттеген ұлттық аспабымыз биыл шілденің бір күні ұлықталмақ. Осынау бабалардан келе жатқан домбыраның тарихы қазақ халқымен бірге жасасып келе жатыр. Қарапайым адам тілмен жеткізе алмаған жағдайды күйшілер күймен жеткізгенде де халқымыздың аңыз әңгімелерінде кездеседі. Ұлтымыздың әр замандағы тұрмыс-тіршілігін, қуаныш-ренішін, тарихи оқиғалар мен салт-дәстүрін кейінгі ұрпаққа осы домбыра жеткізіп отырған. Сондықтан қазақы болмысымызды көрсететін домбыраға бір күнді ғана арнап қоймай, бар қазақ әрбір күнде домбыра тартуы керек дейді ұстаз өнер жанашыры Айтбай Жұмағұлов. Жалпы бір күнге арнаудың өзі бір түрлі екен. Жалпы қазақ 365 күн бойы домбыра тарту керек. Қазақтың өмірі, жаны, әлемі домбыра. Сондықтан мен оны құптаймын. Жалпы бір күн емес, айлап, жылдап домбыра тарту керек бүкіл қазақ. Сонда біздің өзіміздің ұлттық деңгейіміз, ұлттық болмысымыз, ұлттық мәдениетіміз өседі деген ойдамын. Сонда әр қазақ сол күні қолына домбыра ұстаса, рух оянады, жады оянады. Одан біз мәңгілік елге айналамыз. Мұхтар Әуезов атындағы орталық қалалық кітапханасында қазақ жыраулар поэзиясының алыбы Бұқар жырау Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойына арналған арқа данышпанатты кеш өтті. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасының аясында ұйымдастырылып отыр. Кеш барысында көмекей әулие Бұқар жырау Қалқаманұлының толғаулары оқылып, олардың шығу тарихынан сыр шертілді.
Қазақ жыраулар поэзиясының алыбы Бұхар жырау Қалқаманұлының 350 жылдық мерейтойы өз жалғасын табуда. Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы орталық қалалық кітапханасында арқа данышпан атты кеш ұйымдастырылды. Бұхар жыраудың осыдан 3 ғасыр бұрын айтып кеткен асқақ рухты, терең ойлы толғаулары әлі күнге өзектілігін өміршеңдігін жоймаған. Шара барысында жыр толғаулары оқылып, кітап көрмесі мен бейнеслайд жұрт назарына ұсынылды. Әуезов кітапханасында мынандай белгілі адамдарды, қайраткерлерді халқымыздың басын қосып бұл өткізіп бұл кісінің кім екендігін халқымызға паш етудің алдында жасалып жатқан үлкен шара. Ол өте жақсы шара. Бұхар жырау енді ол кісі сол уақытта теңдесі жоқ көмекөз жырау деп аталған Абылай ханның сенімді рухани серігі болған адам, сондықтан да бұл кісі қандай құрметке де лайық, кейін ұрпақ бұл кісіні біле беру керек. Кітапхана қабырғасында Бұхар жырауға арналған кеш осымен екінші рет жалғасын табуда. Алғаш рет ақпан айында Алаштың ақылшысы атты кітапхана керуені ұйымдастырылған. Жалпы шараның мақсаты жыраудың еңбектеріне тоқтала отырып, жас оқырмандарды сөйлеу мәдениетіне, елжандылыққа тәрбиелеу болып табылады. Бүгінгі шараның мақсаты жыраудың шығармаларын жас оқырмандарға кеңінен насихаттау, оларды отан сүйгіштікке, елжандылыққа және де сөз сөйлеу мәдениетін үйретуге насихаттап жатырмыз. Сондай ақ кітапханада ұйымдастырылатын әр шараға Ботағара кентінің балалар өнер мектебі де өз үлесін қосып отырады. Аталмыш білім ордасында 2014 жылы алғаш рет Бұхар жырау атындағы жыршы жыраулар сынып ашылған көрінеді. Бүгінде мұнда 16 бала дәріс алуда. Бізде Бұхар жырау атындағы балалар ауданда Ботағара кентінде балалар өнер мектебі бар. Сол мектепте жыршы жыраулар сыныбы бар. Онда айтыскер ақын Дидар Қамиев сабақ береді. Сол осы балаларды жыршы жыраулыққа тәрбиелеп, айтысқа тәрбиелеп жатырмыз. Осы бүгінгі келген мақсатымыз халыққа кішкене болсын, осы жас ұрпаққа Бұхар жырау бабамыздың жырын, толғауларын насихаттау. Мәдени кешке 50-ге жуық адам қатысты. Олар қаламыздың зиялы қауым өкілдері, мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі, жастар ресурстық орталығы, замандас клубы, Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің инновациялық колледжінің оқытушылары мен студенттері және тұрақты оқырмандар. Шаһарымызда ағымдағы жылы Бұхар жырау Қалқаманұлының 350 жылдығына орай халықаралық фестиваль өткен болатын. Дәл осындай дәрежедегі конференция Астана мен Алматы қалаларында да жалғасын табады деп жоспарлануда. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ішкі істер органдарында жылына 3000-нан астам зорлық-зомбылық көрген жандар шағымданады екен. Қарағандыда тұрмыстық қиындық көрген жандарға көмек көрсететін 8 дағдарыс орталығы бар. Осынау дағдарыс орталығы мен полиция мамандарына семинар ұйымдастырылды. Онда қоғамдық ұйым өкілдері мен тренерлер зорлық-зомбылыққа ұшыраған жандармен қалай жұмыс жасау тәсілдерін үйретті. Біріккен ұлттар ұйымы қоры Қазақстанда жылына 400 әйел адамның тұрмыстық зорлықтың құрбаны болатын жайында мәлімет келтірген. Бас прокуратурада статистика бойынша еліміздегі әйел адамдардың жиі зорлық-зомбылыққа ұшырайтыны бойынша деректер жариялады. Елімізде осындай келеңсіздіктердің алдын алу үшін арнайы заңда белгіленген. Егер де қылмыстық іс қозғалмаса, жәбірленуші 30 күннің ішінде ішкі істер органдарына арыз түсіре алады. Облыс бойынша 8 дағдарыс орталықтар құрылған. Олардың алтауында қонуға болады, тұруға болатын жерлері бар. Ал екеуінде құқық көмек және психология көмек беретін орталықтар.
Жылда біздің ішкі істер органдарына 3000-ға жуық зорлық-зомбылықтың құрбандары өтінеді. Мердабыра қоғамдық бірлестігінің дағдарыс орталығында бүгінде тұрмыстық зорлық көрген 20 адам тұрып жатыр. Дағдарыс орталығы жылына 150 адамды қабылдайды. Олар жатын орынмен қамтылып, мамандар психологиялық заңдық тұрғыда көмектер көрсетеді. Бұл семинарда тұрмыстық зомбылық көргендермен жұмыс істеу алдын алу түрлі жағдайда көмек беру шаралары қарастырылды. Сонымен қатар заңдық тұрғыда көптеген мағлұмат алдық. Тұрмыстық зомбылық әлеуметтік мәселелердің ішінде ең күрделі сала. Онда бір ғана адам емес, бір отбасы әулет зардап шегеді. Қоғамдағы жағдайға да теріс әрекет етеді. Семинар барысында осындай келеңсіздіктердің алдын алу, азайту, жою мәселелері талқыланды. Шараға тәртіп сақшылары, мемлекеттік және үкіметтік емес ұйым өкілдері қатысты. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Таслан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Астана өңірлік қолбасшылығының жауынгерлері оқу жаттығу кезінде радикалды көзқарастағы азаматтардың кейіпіне еніп, 31-де 775 әскери бөліміне шабуыл жасады. Бұл шаралар әскери қызметкерлерін дайындықтарын пысықтап, біліктіліктерін арттыру мақсатында жүргізілді. Еліміздің бірнеше аймағында қаруланған содырлардың террористік әрекеттерінен кейін бүгінде қарулы күштердің жеке құрамының қабілетін шыңдауға баса назар аударылуда. А также ваши действия будут записаны на видеокамеру. Внимание, повторяю, ваши незаконно санкционированные действия незаконные, а также не согласованы с акиматом области. Прошу вас всех разойтись. Оқу жаттығу бағдарламасының сценарийіне сәйкес радикалды көзқарастағы содырлар Қарағанды гарнизонының әскери бөлімдерінің біріне шабуыл жасайды. Олардың басты мақсаты әскери қаруларды иемдену, бірақ та лаңкестердің жолына кезекші сарбаздар тосқауыл болды. Өрт сөндіретін техника мен әскери объектіні басып алуға жол бермеді. Бұл шаралардың басты мақсаты жау шапқан сәтте қапы қалмай қарсылық таныту үшін әскери қызметкерлердің білім біліктіліктерін арттыру. Астана өңірлік қолбасшылығының жетекшілері жаттығудың сәтті өткендігін айтады. Помимо военнослужащих Карагандинского гарнизона, бұл оқу жаттығулар 3 бөлімнен тұрады. Барлығы сәтті өтті деп айтуға негіз бар. Әскери қызметкерлер қойылған барлық тапсырмаларды орындады. Бұл шараға Қарағанды гарнизонының жауынгерлері жұмылдырылды. Сондай-ақ оқу жаттығуға әскери полиция қызметкерлері де атсалысты. Бір күндік оқу жаттығуда қару-жарақтар мен оқ-дәрілердің сақтау тәртібі туралы да айтылды. Әскери қызметкерлер болса, оқу жаттығу түрлері қазіргі таңда күрделене түскендігін тілге тиек етті. Себебі осыған дейін мұндай шаралар тек күндіз өткізілсе, қазір түнгі уақытта да ұйымдастырылатын көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Геннадий Головкин мен Сауль Альварес арасында қарымта кездесу өткізілетін болды. Күні кешеге дейін көпшілікті толғандырған сұраққа Альварестің промоутері Оскар де ла Хойя өзінің твиттер парақшасында жауап берді. Ол жерде қос мықты арасындағы бәсеке 15-ші қыркүйекке белгіленгені туралы жазылған. Трипл Джи мен Канело арасындағы алғашқы кездесу өткен жылдың 16-шы қыркүйегінде өтіп, 12 раундтық жекпе-жек теңесіппен аяқталған болатын. Қарымта кездесу ағымдағы жылдың мамыр айына белгіленген еді, алайда мексикалықтың қанынан допинг белгілері табылып, Альварес 6 айға спорттан шеттетілген болатын. 15-ші қыркүйекте кездесу Лас-Вегас қаласында ұйымдастырылады деп күтілуде. Ал жүлде қоры қос қарсылас арасында қалай бөлінетіні әлі нақты белгілі емес. Себебі жерлесіміздің командасы кем дегенде жалпы соманың 45%-ын еншілеуі мақсат еткен болатын. Ардақ тағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да таба аласыздар. Сіздермен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.